Assalomu alaykum, hurmatli ko'rimlar. Bugun Jildoson ayining 10-2021 yil Almaty qalasidagi avtosalon, avtosalonga keldik, ko'rikdan ma'lumotlar biluvga. Shuning uchun dal hozir chet eldan ko'rik olib kelish kerakmi? Akvelsek, utilizatsiya qalim to'laymizmi degan suroqlar tug'indab jatir bizda. Qazaqistonda ko'rik arzondaymi? Shuning uchun yerimizda bo'lgan voqealarga bog'lanishda Көңіл айтамыз, қаза тапқан бауырларымыздың жәннетте болсын. Еліміз жақсы жаққа айтамыз енді. Қаз көліктердің бағаларын біліп жібереміз. Салыстырып көріңіздер, керек болса келіп алсаңыздар болады. Қандай еді адресі? Сүйінбай Баяновскийде орналасқан автобустар. Қазаларыңызда Audi S4 1.690.000 теңге сұрап тұр. 2D автомат коробка екен. 2 екен абием. 91-ші жылғы механика. Мына жерде Nissan Qashqai Maxima. Абием 3 механикалық қорап. Абием 2 екен 95-ші жылғы. Бағасы 2.190.000 теңге. Қысқа дөңгелек мотор. Кожа іші. Кожасын бірақ шаршап қалды кожасы. Mitsubishi Pajero 2.690.000 теңге екен. Жол талғамайтын көлік бұны. 2.8 93 жылғы дизель дейді. Енді ескіліктер арзандай ма екен көреміз осы Құдай қаласа. Автокөлік базарына барамыз осы апта. Көліктердің бағаларын түсіретін боламыз. Және де қазір Toyota Center түсірдік. Ол жерде де бағалар 2 миллионның жоғары көліктер бар екен, ол екінші канал ашқанмын. Сол жақ қып бір көріп кетсеңіздер, тіркеліп кетсеңіздер болар еді. Рахмет алдын ала. Қиын болмаса. Назарларыңызда бағасы 4.290.000 теңге Toyota Mark 2 2.5 2001 жылғы 320 мың шақырым жүрген. Бұл көлік мен салонына мен риза болдым. Химчисткаға берген ба, или өзі жақсы қараған ба, іші таптаза. Енді Құдай қаласа утилизациялық алымда мемлекет өзіне алды. Сіздер де біліп отырған шығарсыздар. Бағаларын енді түсіріп қоятын болса, шетелден көлік кіретін болады. Россияның ескі құсқылары бізге керек те болмай қалады. Құдай қаласа. BMW Абиум 3 2000 жылғы серия дейді. 173 мың шақырым жүрген. Бағасы 3.790.000 теңге. Алдыңғы бамперінде сәл-сәл сарапиналар бар. Салоны осындай шұғылмен қапталған. Қаптамамен деме. Nissan Qashqai көлігі, Абиум 1.6. Жазғы дөңгелек мотор бұл көлігі. Қыста жүрмеген сияқты. Автобустар 7.250.000 теңге. 2013 1.6 дейді серия. 248 мың шақырым жүріп қойыпты ғой. 48 мың. Honda CR-V Абиум 2 2000 жылғы жүрілген жүрісі 265.320 дейді. 4.890.000 теңге. CR-V негізі жақсы көлік. Honda негізі жақсы вообще. Лебрук айтқан бұл. Ақша батыр ма? Санюнг Абиум 2 автомат коробка екен, электропакет, кондер барлығы бар. Бұл резервте тұрған көлік екен, бірақ бағасын айтып кетейін. 5.190.000 теңге 2012 жылғы Абиум 2. Мына жақта полный машина толып қалған. Бұрын 2-3 қатар тұратын болса, қазір одан да көп болып тұр. Ел халық машиналар сатып жатыр. Жаңа көлік шеттен алып келеміз деп. Ел басқа салоннан алып келген. Назарларыңызда Hyundai Elantra Абиум 2 2003 жылғы дейді, 250 мың шақырым. 2.990.000 теңге сұрап тұр бұл көлікке. Сыртқы жағдай жақсы, титан қысымен. Тур ішіне поликтік қойған.
Эва ма? Кандай? 3 деп ойлоп койдум. Toyota, мына жакта да бир катар көлүктөр тур, энди булар абийем үлкөн көлүктөр. Керек болсо түшүрүп кетейин. Toyota Land Cruiser Prado 2.7 дейт 9490 000 теңге. 2006 жылы экен. Мына жерде Volkswagen Amarok дейт, абийем 2. Мына абийем 2 аз болот оо. Или усилийный мотор ма? 2013 дейди. 6990 000 теңге пикап. Audi A4. Абийем 2 мунун 2005 жылкы актысты дейди. 4100 000 теңге сурап тур. Сырткы жагдайы жакшы. Иши одан да жакшы экен. Сыртына келетин болсок, мына жагы капот ауыскан ба? Капотунун же үстүрү айнып кеткен ба? Мына жагы нормал экен. Мына крылан түсү башкача болуп тур. Мүмкүн ауыстырган. 4100 000. Hyundai Sonata дейт. 3-3 абийем 2.7 4490 000 теңге. Таң калам мен. 3-3 абийем 308 000 чакырым жүргөн автомат дейди. Эши Булгары, сери Булгары. Toyota Highlander V6 дейт. Автомат коробку көргөндөрүңүздөй. 10390 000 теңге, абийем 3.5 2008 жылкы дейди. 210 000 чакырым жүрүп койгон көлүк. Эми булай карай жылжысак. Kia, 2 Kia тур. Бир-бирин окусас. Мынасын 5500 000 сурап тур экен. Абийем 1.6 2011. Мына 5790 000, абийем 2. 2010 дейді. Екеуінің түстері бірдей. Тағы да Kia 5490 000 теңге, 1.6 2011 жылғы. 150 000 шақырым жүрген. Салоны мата, автомат. Chevrolet Cruze, Kia Sorento. Экеу тур, багасын айтып кетейин. Бул 5290 000 теңге, абийем 1.6 2013 дейди. 1.8 экен. 5290 000. Бул Kia-ныкы. Абийем 2 2013 6290 000 теңге. Туры дерский болуп тур. Hyundai Accent 5390 000 теңге. 1.4 дейт 2014 жылғы 120 000 шақырым жүрген. Іші автомат мата. Электро пакеті бар екен. Жота. Грипп болып отырмын ба, күн суық ба? Mazda. Mazda деп қой, Matiz тұр. 2.050. Абийем 1 дейт 2011 жылғы 222569 шақырым жүріп қойған бұл көлік. 2.050. Автомат. Мынау жерде Kia Morning, абийем 1.2 канча? 1.2 мынакыда 2019 6890 000 теңге. Жүрүлгөн жүрүсү 40 000. 40236 чакырым. 2019 кара түстү. Chevrolet. Chevrolet Spark дейт, абийем 1 2019 серий 6900. 6090 000 теңге. Кеширесиздер. 6090 000 теңге. Бунун багасы жок. Kia Morning, абийем 1 2019 бул да 57 000 чакырым жүргөн. 5890 000 теңге. Nissan Juke. Nissan Juke 1.6 2013 6200 дейді.
Aa, bagajı şok eken. Mana Rover көлүктө тур, Rover Nexia. 5.490.000 теңге экен. Мына 4.990.000 теңге. R3 1.5 2017 жылғы дейді. 130 қанша? 180.000 шақырым жүріп қойған. 5.490.000 теңге. Rover 4.5 2018 168.000 шақырым жүріп қойған бұл көлік. Свет жақсы екен, сыртқы светі. Тағы да Kia. Kia қанша? Kia Ket 1.6 2014 6.740.000 теңге сұрап тұр. Әй деп. Бағалар түскен ба, білмей тұрмын. Chevrolet Aveo 1.6 2013 жылғы екен. 4.590.000 теңге сұрап тұр. Ол Hyundai Accent-ті түсірдік. Енді мына жақта Chevrolet тұр. Та екі қатар қалды, екі қатар. 4.590.000 теңге Chevrolet. Қысқы дөңгелек, жазғы дискі. Алдыңғы крыласы сәл-сәл ұрылған, сол жағы. Водитель жағы 2011 жылғы серебристый дейді. 4.590.000 автомат, электропакет, кондер. Nissan Almera деп жүрген ағайындар болса, автомат іші. Іші автомат. Мата. Білмеймін, іші. Іші ұнамады маған. Кроссовер қойған ба? 2015 жылғы 1.6 111.000 шақырым 4.990.000 теңге. Бірақ жақсы машина дейді, енді өзім айдан аламыз. Hyundai Accent 2021 1.6 іші пакетпен тұр екен мұның. Қазақстанский сборка, жазғы дөңгелек. 113 шақырым жүрген. 9.150.000. Олар да кетіп бара жатыр. 10.000 ғой қашты. Анау мынау мен. Hyundai. Акцент іші мата болды. Бұл да что-то новый сияқты қазір көрейік. Бұл да казахстанский сборка. Казахстанский болғанда енді запчастарын алып келіп, сол жақтан алып келіп, осы жақта құрап жатыр да. 1.6 2021 73 шақырым ақ түсі дейік. 9.400.000. Rover 5.990.000. Мына резервте тұр екен бұлар. Біреуі 2017 1.5 94.000 шақырым 5.990.000 теңге автомат. Мына жақта жағдай жақсы көріп тұр ғой деймін. Chevrolet Malibu тұр, Mercedes, Hyundai, Toyota Camry 50, Kia, Skoda тұр екен. Бағаларын бір айтып кетейін. Skoda 4.990.000 1.8 2012 дейді. Сыртқы жағдайы шаршаған сияқты. Алды ұрылған. Ұрылғанда бірдеңе тиіп кеткен ба, тас тиген ба, жолда келе жатқан кезде. Бұның бағасы жоқ. Бұның бағасы теріс қазып қойыпты. Hyundai 6.740.000 теңге. 2.4 2011 205.000 шақырым жүріп қойған. Мына алды өзі осындай ма? Ал енді Mercedes Benz 11.490.000 теңге 3.5 дейді 2010 жылы. 2010 S350 224.000 шақырым жүрген. Malibu. Malibu'ның түсі жақсы екен. Жазғы дөңгелек тұр бұл да. Қанша? 1.5 2020 дейді. Коричневый цвет дейді. 12.000.000. Жүрген жүрісі 12.865. Бағасы 9.990.000. Kia 9.890.000. 2019 Kia Cabez объем 2 дейді. 52.000 шақырым жүрген.
Kia K5 Turbo dedi. Bu kaç yıl var? Bu 2019 mı? 19. Bu da 19. 2000 aldı bırak başkaşa. Abi benim 2 Turbo 2019 idi. 12.690.000. 70'in bagajı yok. Tağı da 70'in o yerde. Toyota Camry 70. 2.5 2020 12.660 şakırım. 15.990.000 tenge. 14.790.000 Toyota Camry 2.5. Bu da 70. Kaç yılga? 2020 deydi. 5.123 şakırım jürüp bolgan. Toyota'nın adı Toyota degen osu da. Hyundai Grandeur deydi. Grandeur tilim kelmedi osuğan. Abiyem 3 2019 seri deydi. 55782 şakırım. 13.790.000 tenge. Bulgarağa oksagan makамен тигилген. Жалпы бағалар осындай. Мына жақта тағы бір өзі тұр екен. Жалпы бағалар осындай. Біздің YouTube каналға тіркеліп, лайкты басып, пікір қалдырып, WhatsApp топтарын таратып жүріңіздер. Келесі кезекте тағы автобазар түсіретін боламыз. Мен адресі. Мына Сүйінбай, мына Баянауыз дейді. Арғысын түсірдік, ол екінші каналда шығады. Автобустар. Бүгін де оңыздар.